Қайырлы күн, Кентау қаласының тұрғындары және әлеуметтік желі белсенділері. Біз кезекті баспасөз конференциясын бастаймыз. Бүгінгі қонақ Кентау қалалық статистика басқармасы басшысы Жолдасы Асхат Арыстанбекұлы. Тақырып жақында өтетін халық санағы бойынша мәлімет берілетін болады. Өздеріңізге аян, Қазақстанда халық санағы әр 10 жыл сайын өткізіледі. Соңғы науқан 2009 жылы өткізілген болатын. Солай ғой. 2019 жылы өткізу керек тұғын, алайда санақтың дайындығы және өткізуге байланысты бірқатар ұйымдастырушылық мәселелерді ескере отырып 2020 жылы қалдырылған болатын. Алайда әлемді дүрліктірген індеттің таралуына байланысты, карантиндік шараларға байланысты президент жанындағы реформалар жөніндегі жоғарғы кеңестің шешімі бойынша ағымдағы жылы өткізу қабылданған шешімі. Енді осы бойынша Кентау қаласында дайындық жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Сөз кезегі өзіңізде, сол тақырып бойынша айтып өтсеңіз. 2021 жылдың 1 қыркүйегі мен 30 қазан аралығында Қазақстанда жалпы ұлттық халық санағы өтеді. Санақ Қазақстанда әр маңызды ұран аясында ұйымдастырылады. Ұлттық статистика бюросы санақты өткізу процесін автоматтандыру және оған заманауи сандық технологияларын енгізу 2021 жылдың ұлттық санағының жаңалығы болады. Биыл азаматтарға сауалнама парақтарын онлайн режимде өз бетінше толтыру немесе үйді-үйді аралау кезінде офлайн толтыру мүмкіндіктері ұсынылады. 1 қыркүйектен бастап sanak.gov.kz арнайы сайты жұмыс бастайды. Мұнда қазақстандықтар 15 қазанға дейін онлайн режимде санаққа қатысты барлық сұрақтарға жауап бере алады. Дәстүрлі жалпы аралау 1 қазан мен 30 қазан аралығында жүргізіледі. Және ол белгіленген мерзім ішінде санақтан онлайн режимде өтпеген респонденттер арасында жүргізілетін болады. Дәстүрлі кезеңнің жаңашылдығы интервьюлердің үй аралау кезінде электронды планшеттерді пайдалану болмақ. Бұл санақ жүргізілетін қызметкерлердің еңбек шығынын төмендетуге, мәліметтердің сапасына адам факторларының ықпалын азайтуға, жүйесін енгізіп отырып санақ мәліметтерінің нақтылық деңгейін арттыруға, қағаз бен кеңсел құралдарды айтарлықтай үнемдеуге, сондай-ақ интервьюлер үшін қолайлылық және олардың жинақтылығын арттыруға мүмкіндік береді. Санақ кезінде мәліметтерді жинау үшін сәйкестендіргіш ақпарат ретінде сауалнамаға қатысушының жүйесі қолданылады. Бұл ақпараттың қайталануын болдырмауға мүмкіндік береді. 2021 жылдың ұлттық санағын жүргізу кезінде Қазақстан азаматтарына барлығы 90 сұрақ қойылады. Сауалнама 73 сұрақ аясында жүргізілген 2009 жылдың ұлттық санағынан не ерекшелігі бар десек, бұл 21 жылдың санағы көші-қон, еңбекпен қамту, неке жағдайы, бала туу және тіл білу бойынша сұрақтар аясында кеңейтілген. Сондай-ақ Біріккен Ұлттар Ұйымының мүгедектік статистикасы жөнінде Вашингтон тобымен ұсынылған жаңа сұрақтар қосылды. Мұнда мүгедектік критерийлерін ескеріп, денсаулық сақтау статистикасы аясында халықаралық ынтымақтастықты кеңейтуге ықпал ету көзделген. 2021 жылдың ұлттық санағы 1 қыркүйек пен 30 қазан аралығында өтеді. Қазақстандықтар ұлттық санаққа алғаш рет онлайн қатыса алады. Жүйе тәулігіне 24 сағат бойы қолжетімді болады. Респонденттер санаққа қатысу үшін өзіне ыңғайлы кез келген уақытта таңдай алады. Сондай-ақ сайтта бланкты толтыру, тоқтату және оны толтыруды кейін қайта жалғастыру мүмкіндігі болады. Сонымен қатар e-gov.kz электронды үкімет платформасында sanak.gov.kz сайтында қосымша парақ орналастырылады. Ол арқылы электронды цифрлық қолтаңбаны қолданып санаққа қатысуға болады. Мобильді азаматтар үшін айту мобильді қосымшасы арқылы ұлттық санаққа қатысу мүмкіндігі ұсынылатын болады. Сонымен қатар респонденттер кез келген арыз, сауалмен немесе кеңес алу үшін бюроның stat.gov.kz интернет ресурсына, бюро басшылығының блогына, сондай-ақ әлеуметтік желілерге YouTube, Facebook, Instagram, Telegram-дағы жүгіне алады. 2021 жылдың ұлттық санақ жүргізу жөнінде жұмыстарға Кентау қаласы бойынша 147 адам тартылды. Ұлттық санаққа ұлттық статистика бюросы хабарлағандай уақытша жұмысқа келесі талаптарға сәйкес келесі Қазақстанның азаматтары тартылады. Олар жасы 18-ге толған, бастамашыл, жауапты, тез тіл табысатын, компьютермен жұмыс жасай алатын, жұмыс өтілі не
немесе кәсіби біліміне талаптар қойылмайды. Алайда бұрын сотты болмаған және коронавирусқа қарсы вакцина салдырған барлық қызмет коронавирусқа вакцина салдырған болуы қажет. Себебі ол сұхбатшылар көпшілікпен жұмыс жасайды, елді аралау арқылы жұмыс жасайтын болғаннан кейін осы вакцина салынған болу керек болды бізге. Мәліметтер жинау бойынша тікелей жұмыс үшін уақытша 145 санақ қызметкері, нұсқаушы, бақылаушы және интервьюерлер тартылатын болады. Интервьюерлер мен сұхбатшы бақылаушылар мен ақылы қызмет көрсету бойынша келісімшарттар жасалады. Интервьюерлердің айлығы 30 күн жұмыс жасайды, бір интервьюерлер 833 адам санайды, айлығы 83 мың теңгені құрайды. Ал нұсқаушы бақылаушылардың жұмыс уақытысы 1,5 ай болады, 45 күн. Олардың айлығы 125 мың теңге болады. Жақсы, рахмет. Демек, халық санағы екі жағдайда өткізіледі ғой, онлайн түрінде және офлайн түрінде. Енді біздің Кентау қаласында сіздерде осы халық санағына дайындық жұмысы болғанда анықталмай қалған кедергілер бар ма? Мәселен, мысалға бір үйде тіркелгенмен ол үйде ешкім тұрмауы мүмкін. Басқа жаққа көшіп кеткен секілді. Бұл халық санағы белгілі бір мерзімде, сол уақытта белгілі бір тұрған территорияда сол уақытқа тұрған адамды санаймыз да. Ол кезде ол үйдің егесі болуы бізге не емес, ол үйде квартирант та болуы мүмкін. Бірақ халық санағымен толық барлық халықты қамтуымыз керек. Ол үйдің егесі болуы шарт емес енді, бірақ барлығын санауымыз керек біз. Енді ол өзі іс-шара бойынша біз тамыз айында интервьюлердің барлық құжатын түгелдеп алуымыз керек. Жаңа 141 адам аламыз дедік қой, оның 18-і нұсқаушы бақылаушы болады, 123-і интервьюлер болады аралайтын. Олардың бәрінің құжатын түгелдеп тамыз айында болғаннан кейін 42-тің 10-ына оқытамыз, олады 5 күн. Мынау дүниежүзілік пандемияға байланысты 20 адамнан бөліп 5 күн оқыту жоспарлануда. 5 күн 42-тің ортасында 15 мен 20-сының арасында оқытып, жаңа дәстүрлі аралау 1-ші қазан мен 30-шы қазан аралығында ғой, сол жақта дайындап жұмысқа дайындап қоямыз. Оған жасы 18-ден асқан, ол біліміне шарт қойылмайды. Адамдармен тез тіл табыса алса, компьютермен жұмыс жасай алса, сотты болмаған болу керек и және жаңа вакцина салғызған болу керек COVID-19-ға. Барлық адам қатыса алады. Кентау қаласында кешегі 1-ші шілдеге 101,720 адам болды Кентау қаласы бойынша. Қалада 70 мың, ауылдарда 31 мың. Өсім бар ма? Өсім енді бар енді. Нақты цифры осы халық санағынан кейін шығады ғой. Құрметті Кентау қаласының тұрғындары, біздің баспасөз конференциясы тікелей эфирде өтіп жатқанын тағы да естеріңізге саламыз. Егер де сауалдарыңыз болса, халық санағы бойынша пікір бөліміне қалдырсаңыздар болады. Асхат Арыстанбекұлы, осы Кентау қаласында енді халық санағын анықтау бойынша жүргізілген жаңа үйлерді нөмірлеу, тұрғын үйлерді нөмірлеу жеке сектордағы сол аяқталды ма, ол сіздерге қатысы бар ма ол мәселе? Ол 18-ші наурыз күні осы халық санағын өткізу жөнінде комиссия құрылған. Сол комиссияның төрағасы қала әкімінің орынбасары Әлімбетов Бегайдар Әлиұлы, сол кісі қазір айналысып ұйымдастырып частный сектордағы жеке сектор дейміз ғой, соларды нөмірлеу жақындап қалды, бітіп қалды. 80% жұмыс атқарылды. Оның да бір септігі бар ба анықталған халық саны? Енді ол дәл анықталған мекенжаймен барған дұрыс қой, ол мынау қаншасының жиі, 10-ші ма 12-ші ма сұрап жүргенше жазып тұрса интервьюлерге оңай болады да. Түсінікті. Сосын жаңағы онлайн түрде дауыс беруге оған арнайы смартфон телефонына бағдарлама жүктеу қажет па, әлде егов порталымен кіре береді ма? Егов порталына жаңағы анау санақ.gov.kz парақшасы енгізілді ғой, сол жерге e-цифр арқылы, электронды цифрлық қолтаңба арқылы кіре береді. Ал мобильді азаматтар үшін айту мобильді қосымшасы арқылы өтеді. Демек ол онлайн түрде халық санағына қатысқан тұрғын өзінің мекенжайын жазғаннан кейін сіздер ол мекенжайға бармайды? Ол мекенжайға, ол онлайн өткеннен кейін ол мекенжайға дәстүрлі аралау бойынша біздің интервьюерлер барады. Ол электронды өткен, онлайн өткеннен кейін санаққа кейін ең соңында сізге анықтама шығады. Соны скриндеп қоясыз да барған сұхбат шығады, соны көрсетеді интервьюерге. Мен онлайн өтіп қойғанды. Кеше бірінші кезең маусым айының 1 мен 30 арасында болды. Бұндай жағдайлар кездесті. Ол біздің интервьюерлердің мойнында
Бежик болады. Мынау сықылды. И одан кейін көк сумкасы, қолында планшет, мойнында шарф болады. Сол арқылы. Одан кейін ол біз қаланың өзін 81 участкіге бөлдік, санақ участкігіне. Ауылдарды 34-35 участкіге бөлдік. Ауылдық елді мекендерді. Сол әрқайсының өзінің участкігіне А4 форматта не шығарайын деп жатырмыз. Өзің сол участкінің санақшысының суретімен жабыстырып, сіздің санақшыңыз деген тақырыпта парақшалар ілінетін болады. Бежикте статистика департамент басшысының қолымен печаты болады, санақшының суреті болады. Так, 87 сұрақ болады деп күтілуде, оның 67-сі негізгі сұрақ болады да, 20-сы қосымша жаңа айтылған сұрақтарды анықтайтын сұрақ болады. Ол 87 сұрақтың ішінде туылғаннан бастап, жаңа айттық қой, көші-қоны туралы, еңбекпен қамтылуы, неке жағдайы, бала тууы, денсаулығы, білімі жайлы ақпаратты қамтылады. 5-6 түрлі ақпарат қамтылады өлді. Тұрғын үйдің жағдайы туралы ақпаратта болады. Үйдің благоустройство бар ма, свет, су, газ бар ма деген сұрақтар болады. Осы мемлекеттің өзі 10 жылда бір халқын санайтыны көбіне жұрттар айтады, халық белгілі ғой, соңынан аласамай ма деп. Ол халық санағы өткен кезде бірінші халық санағын ұлтын жынысына бөліп, қай елді мекенде сол мезгілге қанша адам бар екенін біліп алады и және қосымша жаңағы 6 көрсеткішті мемлекет өзіне тұрлап дайындап алады. Жақсы, рахмет Асылат Арыстанбекұлы. Әзірге ешқандай сұрақ түсіп жатқан жоқ, біз тарапынан да сұрақтар біткен секілді. Өзің тұрғындарға айтарыңыз бар ма? Тұрғындарға айтарымыз, құрметті Кентау қаласының тұрғындары, Құдай қаласа мына ұлттық халық санағы 1 қыркүйек пен 30 қазан аралығында өтеді деп жатырмыз. Соған біздің барған санақшыларға түсінушілік танытып, қойған сұрақтарына толық жауап берулерін сұранамыз. Бұл өзіміздің қаланың да әлеуметтік экономикалық дамуына керек көрсеткіштерді қалыптастыруға өте қажет жұмыстар бұл. Рахмет. Құрметті Кентау қаласының тұрғындары, біз кезекті баспасөз конференциясын аяқтаймыз. Алда өтетін халық санағына белсенді қатысуға баршаңызды шақырамыз. Амандықта жүздескенше.